Кентау қаласы әкімінің орынбасары Берік Қанатов 3,5 миллион теңге пара алып жатқан жерінен ұсталды. Оңтүстік Қазақстандағы моноқаланың экономика саласына басшылық ететін ол мемлекеттік бағдарлама аясында бөлінген қаржыға ауыз салған екен. Қанатов тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғыртудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы бойынша күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізетін мердігерге қолдау көрсетіп, аударылған ақшаның 15% талап еткен. 20 мың теңгеліктермен болған ақша шенеуніктің жатын бөлмесінен табылды. Кентауда талай әкімге орынбасар болған ол енді уақытша ұстау абақтысында тергеушілерге жауап беріп жатыр.